Еліміздің футбол сүйер қауымына айтар қуанышты жаңалығымыз бар. 2014 жылы Бразилияда өтетін футболдан әлем чемпионатының көрсету құқығын Қазақстан ұлттық арнасы жеңіп алды. Аталған әлемдік доданы қазақстандықтар ұлттық арна мен Қазспорт және Еуразия бірінші телеарнасынан тікелей эфирде тамашалай алады. 2014 жылдың 12 маусымынан шілденің 13-іне дейін жалғасатын футбол мерекесін Қазақстан ұлттық арнасы өз көрермендеріне 2 жыл қатарынан ұсынбақ. Өткен жылғы Еуропа лигасын көрсеткен Қазақстан арнасы УЕФА басшылығымен жоғары бағаланған болатын. Бразилияның 12 қаласында өтетін 64 ойынның әрқайсысына арнайы бағдарламалар мен тартысты кездесулерге шолу жасалып, көрерменге жол тартады. Сонымен қатар кездесулер кезінде ұлттық арна мен Қазспорт телеарналарының ресми сайттарында онлайн трансляцияны көруге мүмкіндік болады. Жуырда халықаралық футбол комитеті аталған ойындарға билет бағасын бекітті. Олар жергілікті студенттер мен зейнеткерлерге жеңілдік болатынын хабарлады. Бұл жаңалықты футбол жанкүйерлері қуанышпен қабылдады. Ең арзан билет бағасы 90, ең қымбаты 990 ақш долларын құрамақ. Айта кетейік, әлемнің ең мықты деген аяқ топшылары бақсын айтын бәсекеге бразилиялықтар қызу дайындалып жатыр. Әлемнің әр қиырынан футбол фанаттары қазірден бастап билетке тапсырыс беруде. Тартысқа толы әлемдік дода ұлттық арна мен Қазспорт арнасы арқылы әр үйге жол тартады. Шынар Асанқызы, Рустам Байдәулет, Қазақстан ұлттық арнасы.